Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Ұлттық арна журналистері 22 мамыр сейсенбінің ақпаратын ұсынады. Студияда Данияр Меңілбеков. Алдымен қысқаша шолу. Көктемгі су тасқыны кетіп, жер кепкен соң өрт басталды. Қазір далаға да, орманға да оттан қауіп бар. Сөндіруге, алдын алуға не кедергі? Бүгін үкіметте осы мәселе талқыланды. Негізгі себептерін сәлден соң айтып беремін. Атырауда қайғылы оқиға, екі жеткіншек лифт шахтасына құлап қаза тапты. Трансплантология бөлімі жабылмасын. Бауырымен бүйрегін ауыстырған бір туып азамат осылай деп шағымданып президентке хат жазды. Бұл туралы мен Ардақ Мұратқызы әңгімелеп беремін. Дүлей дауылмен бұршақ аралас нөсер, Елорда төтенше жағдайдан келген шығымды есептеп жатыр. Әлемге танылған Самал Еслямованың Айка фильмін көрермен қашан тамашалайды. Актриса бүгін Астанаға келді. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинмен телефонмен сөйлесті. Әңгімелесу барысында екі ел арасындағы серіктестік мәселелері талқыланды. Сонымен қатар Ресей мемлекетінің басшысы Нұрсұлтан Назарбаев та Мәскеуде өтетін футболдан әлем чемпионатының ашылу салтанатына қатысуға шақырды. Кадекс халықаралық көрмесіне 48 елдің делегациясы келеді. Көрмеде 318 компанияның өнімдері таныстырылмақ. Бүгін мемлекет басшысының қабылдауында болған қорғаныш және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бейбіт Атамқұлов көрмеге дайындық барысы жайлы есеп берді. Халықаралық шара осымен 5-ші рет ұйымдастырылып отыр. Сала жетекшісі президентке мемлекеттік қорғанысқа қатысты әзірленіп жатқан стратегиялық және нормативтік құжаттар туралы баяндады. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин Ресейге ресми сапармен барды. Онда Ресей Федерациясы мемлекеттік думасының төрағасы Вячеслав Володинмен кездесіп, алыс-беріс, барыс-келіс мәселелерін талқылады. Екі ел арасындағы ынтымақтастықты дамыта түсу жолдары қарастырылды. Бұл орайда парламентаралық байланыстың орны ерекше. Сондай-ақ мәжіліс төрағасы мемлекеттік думада Қазақстан мен Ресей ғасырларға жалғасқан достық атты көрменің ашылуына қатысты. Мәскеуден Индира Бегайдар. Қазақстанның Ресей Федерациясымен қарым-қатынасы мемлекетаралық байланыстың эталон саналады. Стратегиялық серіктестік пен одақтастықтың жарқын үлгісі ретінде қызмет етеді. Біздің тығыз ынтымақтастығымыздың арқасында Еуразиялық экономикалық одақ интеграциялық бірлестігі табысты жұмыс істеп тұр. 1992 жылғы қазанда Қазақстан мен Ресейдің арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнады. Содан бері екі елдің арасында жалпы саны 300-ден астам екіжақты келісім шартқа қол қойылды. Ресей Қазақстанның сауда серіктестері арасында көш бастап тұр. Елдің бүкіл сыртқы сауда айналымының 20.6% солтүстік көршімізге келеді. 2017 жылдың қорытындысы бойынша сауда айналымы 2016 жылмен салыстырғанда 25.6% артты. Қазақстан мен Ресейдің әріптестігі жыл сайын жаңа өріс алып келеді. Тек 2018 жылдың қаңтар-ақпан айларында сауда айналымы 20.4 миллиард долларға жетті. Бұл халықтардың барынша қолдауына ие. Расымен де Қазақстан мен Ресейдің ынтымақтастығы достықтың алтын діңгегі. Қазақстан ширек ғасырда төрткүл дүниеге түгелдей танылды. Өз орны ұстанған бағыты жеткен жетістіктері бар. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин Ресей Федерациясына ресми сапармен барды. Алдымен Ресейдің мемлекеттік думасының спикері Вячеслав Володинмен кездесті. Екі елдің парламенттері әріптестікті одан әрі бекіте түсуге ниетті. Мәжіліс төрағасының айтуынша, Қазақстан мен Ресей ынтымақтастығының маңызды буыны сауда экономикалық, мәдени гуманитарлық байланыстарда сенімді саяси диалог орнаған. Бұл ең алдымен Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен Ресей басшысы Владимир Путиннің бірлескен еңбегінің нәтижесі, өзара түсіністіктің жемісі. Екі жақты кездесу барысында 14 мамырда Сочиде өткен жоғары еуразиялық экономикалық кеңестің отырысында айтылған маңызды бағыттар талқыланды. Оның ішінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасы Қара және Каспий теңіздерін су жолымен байланыстыруға мүмкіндік беретін Еуразия кеме арнасы құрылысы мен Еуразия жоғары жылдамдықты темір жолы магистралі жобасының екі елдің және жалпы еуразиялық экономикалық одақ елдері арасында көліктік транзиттік әлеуетті арттыратыны айтылды. Мәжіліс спикері Қазақстан мен Ресей президенттерінің жұмысына заңнамалық тұрғыдан
қолдау көрсетуіміз қажет, деді. Такой человек, как Назарбаев. Назарбаев секілді адам жобаларға қажеттілік пен жарамдылық тұрғысынан қарайды. Екінші жағынан шынымен геосаяси тұрғыдан ойлайтын адам. Ол бұл жобаның мерзім ұзақ екенін, ондаған емес, жүздеген жыл теңізді де мемлекеттерді де байланыстыратынын жақсы түсінеді. Осындай геосаяси көрегендік пен басталған іс жоғарыда жүзеге асса тамаша болар еді. Нұрсұлтан Абишевич сбудется в ближайшее время. Думаю, что каждый житель нашей страны. Біздің мемлекетіміздің барлық тұрғыны, Қазақстан мен оның басшысы Нұрсұлтан Назарбаевқа зор құрмет және сыйластықпен қарайды. Мен оған зор ілтипатпен қарап, үнемі мынаны ойлаймын. Ол өз халқының әл-ауқатын ойлайтын және Ресей мен қарым-қатынасқа үлкен ықыласпен қарайтын ұлы қайраткер. Действительно, когда говоришь Казахстан, Казахстан туралы айтқанда ойыңда Нұрсұлтан Назарбаев тұрады. Өйткені көптеген өзгеріс, мысалы Астананың өзін алсақ, президенттің бастамасымен жүзеге асты. Мен Астанада болдым, ол ғажайып қала. Мәжілісте мемлекеттік думаның серіктестігі жөніндегі парламентаралық комиссияның 10-шы отырысында да қазақ-орыс байланысының өзекті сұрақтары әңгіме өзегіне айналды. Екі елдің мерейтойлық кездесуі парламентаралық байланыстың жарқын үлгісі іспетті. Шекаралық қарым-қатынас, көлік, логистика, инновация және экономиканы цифрландыру мәселелері күн тәртібіне қойылды. Осы орайда Нұрлан Нығматулин цифрландыруда президент биылғы жолдауындағы бағыттарының бірі екенін тілге тиек етті. Қазақстан мен Ресей ғасырларға жалғасқан достық. Осындай тақырыппен мемлекеттік думадағы фотокөрмеде екі елдің мызғымас достығы жарқын көрініс тапты. Фотокөрмені мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин мен ресейлік әріптесі Вячеслав Володин ашты. Көрмеде екі мемлекеттің тәуелсіздік алғалы алғаш қарым-қатынастың орнаған сәті бейнеленген. Онда Нұрсұлтан Назарбаев пен Ресей президенттерімен кездесулері, маңызды стратегиялық құжаттарға қол қою, Қазақстан көшбасшысының Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетіндегі сөз сөйлегені бар. Благодаря высочайшему уровню доверия. Біздің мемлекеттердің басшылары Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев пен Владимир Владимирович Путиннің өте жоғары деңгейдегі сенімі туралы айта отырып, Қазақстан мен Ресей бүгінде ең жақын, өте бауырлас елдер ретінде мемлекетаралық қатынастың үлгісін көрсетіп отыр. Ол біздің бүгінгі және болашақ жетістік нынешних и будущих наших успехов. Главы наших государств постоянно. Біздің мемлекет басшылары үнемі кездесіп шешімдер қабылдайды. Яғни біздің парламенттер үшін мемлекет басшылары қабылдаған шешімдерді заңнамалық тұрғыдан реттеуді қамтамасыз ету маңызды. Еуразияның жүрегі тәуелсіздіктің тірегі. Астанаға да баса назар аударылды. Суреттер 20 жылда әлемді өзінің сұлулығымен тәнті еткен бас қаланың қалыптасу тарихын көрсеткен. Бұл стенд қонақтардың тарапынан жоғары қызығушылық тудырды. Көрмен тамашалағандар Қазақстанның жасты болса, әлемдік аренада абыройының асқақтағанын айтты. Осының барлығы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың еселі еңбегі мен сарабдал саясатының жемісі екеніне тағы бір рет тоқталды. Индира Бегайдар, Жомарт Елеу, Айбол Тұяқбайұлы, Асқар Әбілдаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеуден. Хабарымызды жалғастырамыз. Ауарайы жылынып жергепкеннен кейін дала өрті басталды. Күні кеше Семей маңындағы орман отқа оранды. Еліміздің әр аймағында тілсіз жаудан келер қауіп күшейіп тұр. Бүгін үкіметтің селекторлық отырысында осы мәселе кеңінен талқыланды. Өртке қарсы техникалық жарақтандыру саласында оң өзгеріс бар. Жылдан жылға әлеует артып келеді. Бірақ бұл баяу процесс болғандықтан мәселе түбегейлі шешілмей тұр. Тексеріс барысында кейбір облыстарда тіпті өрт сөндірушілердің арнайы киімдері де жоқ болып шыққан. Ал қаржы керек, ақша жетіспейді деп алақан жая беретін әкімдерге премьер-министр өз кеңесін берді. Үкімет үйінен тілшіміз Ғабит Ұзақбай. Тағы да шығыс Қазақстан облысы. Ерте көктемде еріген су мен әбігерге түссе, енді міне жер кепкен соң қызыл оттың әлегі басталды. Жалпы барлық аймақта жер құрғады, тілсіз жаудың да үдей түсер шағы. Осы күнге дейін 850 мың гектар далада өрт болған. Жылдан жылға өрттің аумағы мен залалы артып келеді. Ішкі істер министрі алдағы уақытта да өрттің қаупі жоғары болатынын айтып отыр. Еліміздегі оңтүстік, шығыс және батыс бөлігінде жер құрғап, жауын шашым аз түседі, ауа температурасы плюс 41 градусқа дейін көтеріледі деген болжам бар. Бұл әрине орман және дала өрттеріне артуына әсер етеді.
Аймақтардың техникалық жарақтану жағдайы былтыр 50%-ға жетпейтін. Бөлінген қаражат нәтижесінде бил 80%-ға дейін жеткізді. Бірақ барлық облыстағы жағдай бірдей емес. Тіпті кейбір аймақтарда өрт сөндірушілердің арнайы киімдері де жоқ. Үстіміздегі жылдың өрт қаупі бар маусымына барынша нашар дайындық Батыс Қазақстан, Жамбыл және Ақтөбе облыстарында орын алып отырғаны анықталды. Өрт сөндіру техникасымен және жабдықтармен жарақтану деңгейінің төмен болу, орнықты радио байланысының жоқтығы, жеке құрам өртке қарсы киіммен қамтамасыз етілмеген және тағы басқалары. Көктемгі тасқын суға үкімет резервтен 2 миллиард теңге ақша бөлген болатын. Ішкі істер министрі оны әлі алған жоқ біз дейді. Енді өртке қарсы да қосымша қаражат бөлу туралы шешім бар. Егер материалдық техникалық жағдайды айтатын болсақ, бізге биыл қосымша 1 миллиард 900 миллион теңге бөлінгелі отыр. Бұл қаражат бізге жетпей. Өйткені бір өрт сөндіру көлігінің өзі 35-45 миллион теңге шамасында. Үкімет басшысы бүгінгі мәселеге байланысты аймақ басшыларымен де сөйлесті. Ия, расында да кейбір облыстардың жағдайы мәз емес. Қазіргі кезде біз ойланып жүрміз. Мына бюджет нақтылау кезінде тағы да біз қаржы осы мәселеге бөлеміз. Енді жаңа айтылған техникалар жеткілікті екенін біз білеміз. Сондықтан да біз әрбір ауылда сол ауылдағы шаруа қожалықтарда техникасы бар шаруа қожалықтарда сол жерде ерікті арнайы топтарды ұйымдастырдық. Проблемаларымыз бар, оны барлығы біз мойындаймыз. Техникамен қамтамасыз етілу кішкене төмендеу болып тұр. Жүздеген аттың күшіне тең мынадай қымбат көліктер қазір кез келген әкімдіктің алдында саптай дізіліп тұрады. Бұларды алуға қаражат бар, ақша жетеді. Ал арнайы техникаларды алуға келгенде ақша жетпей қалады. Үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев бүгін осы жағдайды мысалға келтірді. Сол себепті әуелі арнайы техникаларды сатып алуға кеңес берді әкімдерге. Алғашқы кезеңде қажетті құжаттарды, қажетті материалдық техникалық қамтамасыз ету мәселесіне көңіл бөлулеріңізді сұраймын. Содан соң қалып жатса, басқасында ала жатарсыздар. Биылғы тексеріс нәтижесі бойынша Ақтөбе, Қарағанды, Павлодар және Маңғыстау облыстарында орман өртіне қарсы техникалары нашар жарақтанған. Тіпті кейбірінің алыстан бақылайтын мұнаралары да жоқ екен. Ғабит Жұзақбай, Қанат Жұмабек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Осылайша еліміздің өзге өңірлері өртпен күреске дайындалып жатса, Астана Дүлей дауыл мен бұршақ аралас нөсерден келген шығынды есептеуде. Екпіні секундына 25 метрдей болған қатты жел салдарынан құрылыс алаңында кран құлап, тұрғын үйлер мен ғимараттардың шатырлары ұшып кетті. Ондаған адам түрлі жарақат алды. Ағаштар қирап, көліктерге зақым келді. Әпсәтте Астананы әбігерге салған төтенше жағдай мен оның салдары жайлы тілшіміз Альбина Әшім әңгімелейді. Астананың аспанын торлаған қара бұлт төтенше жағдай жайлы ескертіп тұрғандай, алайда дәл мұндай алапат болатынын күтпеген қалалықтар абдырап қалды. Қасқағым сәтте қатты жел елорданың күл қоқысын көкке ұшырды. Әп сәтте басталған ақ жауын астаналықтарды әбігерге салды. Міне көріп тұрсыздар, көше суға толып кетті. Мұнымен қоса қатты соққан жел жағдайды қиындата түсті. Құрылыс алаңдарындағы материалдар ұшып кетіп жатыр. Және көріп тұрсыздар, мынау қол шатырда қауқар болмай тұр. Он падает, смотри. Ё-моё. Түркістан көшесінің бойындағы құрылыс алаңында құлаған кран астаналықтардың зәре құтын қашырды. Төтенше жағдай орнына алғашқылардың бірі болып біздің түсірілім тобы жетті. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Сол жағалаудағы Кәусар балабақшасы бүлдіршіндерінің де көрер жарығы бар екен. Күнделікті ойнап жүретін алаңға көрші тұрғын үйдің шатыры ұшып құлаған сәтте олар шырт ұйқыда жатты. Осы маңайда тұратын адамдар терезелерінен бақылап оқыс оқиғаның куәгері болған. Тастар ұшып кетті бүкілі. Ана машиналарға соғылды. Ал мына су жаңа көліктің қожайыны сұхбат беруге құлықсыз. Елорданың ессіз желі темір тұлпарына салқындатқыштың сыртқы блогын бірақ құлатты. Бұл оқиға да сол жағалауда болған. Жалпы атап айтсақ, ел ішінде пирамида аталатын нысан, ұлттық музейдің қаптамалардың материалдары жолынып, Мичурино елді мекеніндегі 43-ші мектептің ал Заречный тұрғын үй алқабында екі жатақхана мен жеке үйдің шатырлары ұшып кеткен. Қираған ағаштарда сан жоқ. Шипырларды бәрін алып кетті, жатақханадағынды алып кетті. Мінекей жаңбыр жауып жатыр, ішінде бәрі су ағып жатыр, үйдің де ішінде. Жанымыздағы жатақхана ғой. Сол жатақхананың төбесін бәрі мінекей ұшырып әкеліп, мына асфальтқа дейін ұшырып әкеліп қойды ғой.
Лезде бәрін бүлдіріп кетті. Мұнайдың шифрларын аржағында терезелерін сындырды. Дауылдан 112 қызметіне хабарласқандар саны да күрт артқан. Олардың дені ғимараттардың тас тақташасы ұшқанын айтқан. Әдетте 112 қызметіне тәулігіне 2000 қоңырау түссе, бүгін 1 сағаттың ішінде орталық 300-ден астам шұғыл қоңырау қабылдаған екен. Түстен бері төтенше жағдайлар қызметінің жедел тобы күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Белгілісі, мерт болғандар туралы мәлімет тіркелмеген. Қаржылай шығынға келетін болсақ, әзірге нақты ақпарат жоқ. Бірақ бейне жазбалардың өзінен ақ, қала бюджетінің қалтасы біраз қағылатыны көрініп тұр. Дауылмен дауласудың мәні жоқ. Алайда төтенше жағдай туралы 112-ден хабар келмегені, астаналықтарды абдыратқаны сөзсіз. Құтқарушылар синоптиктердің болжамы сәйкес келмеді деп ақталса, Қазгидромет мұны жоққа шығарып отыр. Бүгінгі күнде бізге Қазгидрометтің хабарлауы бойынша күндіз жаңбыр болады, бұршақ болады деп берілді. Желдің күші 15 метр секундқа дейін болады деп берілді. Ал біз желдің күші 25 метр секундтан асқан кезде және дабылды ескерту Қазгидрометтің берген кезде ғана бұндай таратулар жібереміз. Біз болжамымыз бойынша күндізге біз кей уақытта жаңбыр бергенбіз, найзағай және де екпінді жел бердік. Оның бәрі болды. Ертеңде елордада қатты дауыл соғып жауын жауады деген болжам бар. Бұл жолы 112-де синоптиктерде дер кезінде хабарлап қойды. Сондықтан астаналықтар қамданып қойса артық болмас. Әлбина Шымның саналы ғыл Дулат Абибулаев, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Атырауда лифт шахтасына құлап 15 жастағы екі бірдей жеткінші қаза тапты. Қайғылы оқиға байланысты қылмыстық іс қозғалды. Жан түршігерлік жайт қаладағы Алмагүл ықшамауданында болған. Куәгерлердің айтуынша жасөспірімдер үйдің 15-ші қабатында істен шыққан жүк таситын жедел сатыға кірген кезде шахта құлап кеткен. 6 жылдан бері істемей тұрған жедел сатыға жеткіншектердің қалайша кіргенін мамандар анықтайды. Жасөспірімдердің бірі оқиға орнында қал, екіншісі облыстық аурухананың жансақтау бөлімінде көз жұмды. Бүкіл емдеу диагностикалық шаралар бәрі өткізілді. Науқас жансақтау бөлімшесіне көтерілді. Бірақ өкінішке орай бір сағаттың ішінде сол науқас қайтты. Травма несовместима с жизнью дейді ғой. 5 жыл бұрында дәл осы мөлтек ауданда лифті құлап бір әйел адам қаза тапты. Міне араға уақыт салып, қайғылы жағдай қайталанып отыр. Біз екі күннің бірінде тұрып қаламыз. Қыстың күндері 2 сағат тұрдық. Сақат өлейін деп, келіп болмайды лифтерлерін. Ал осы үйге қызмет көрсететін пәтер иелері кооперативінің басшысы бар жауапкершілік өзге мекемеде деп отыр. Термомодернизация деген өтті ғой, сонда тоғы Каспи лифт деген өздерінің балансын алды. Балансын алған кезде етін грузоперевозканы демонтаж жасап, орнына етін новыйдан лифт қойды. Сонда мына не шахта бойынша лифтіні өздерінің балансында қалып қойды, олар алған жоқ бізге. Бізге тапсырылған жоқ, біздің балансқа тапсыру керек қой, олар өздері алып қалды, бізге бергенде жоқ. Каспи лифт мекемесінің өкілі болса, істен шыққан жеделсатыға қатысымы жоқ деп аттонын ала қашты. Бізді қасындағы жасап тұрған лифтке біз ответтейміз. Тек мына қасында істемей тұрған оқиға болған жағдайға біздің ешқандай қатысымыз жоқ. Біз дәл қазір көрші подъездеміз. Мұнда лифтлердің техникалық жағдайын көру мақсатында келдік. Мына лифтімен тұрғындар 16-шы қабатқа дейін көтеріледі. Қазіргі уақытта жұмыс жасап тұр. Ал мына қосымша жүк тасуға арналған лифтіде мүлдем қауіпсіздік талаптары сақталмаған, өздеріңіз көріп тұрғандай есігін қолмен оңай ашып жауып алуға болады. Егер жоғарысынан адам құлайтын болса, міндетті түрде қайғылы жағдай орын алатыны сөзсіз. Қайғылы оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Апаттың қалай орын алғанын анықтау мақсатында әкімшілік жанынан арнайы комиссия құрылды. Жоғарыда қаладағы барлық жеделсатылар жаппай тексерілмек. Жандос Темірғалиев, Өнербек Жаңабай, Талғат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атыраудан. Трансплантология бөлімі жабылмасын. Бүйрегімен бауырын ауыстырған бір топ азамат осындай талап қойып президентке хат жазды. Өткен жылдың қазан айында ұлттық ғылыми медициналық орталықтың трансплантология бөлімі жұмысын тоқтатқан. Осы бөлімді басқарған профессор Жақсылық Досқалиев сәуірде қызметінен кетті. Енді ота жасалған 150 адам барар жер басар тауымыз жоқ. Дәрігерімізді қайтарыңыздар деп шағымданып отыр. Мәселенің мән-жайын тілшіміз Ардақ Мұратқызы зерделеп көрді. Жасираға 2 жыл бұрын қайтыс болған адамның бауыры салынған. Қазір жағдай жақсы, бірақ бұрынғы дәрігеріне қарала алмайтынына қынжылады.
Біз ауырып, сұлайды, ауырған жағдайда кімге баранын білмейміз. Біздерді, жақсылық төскәлеп жаңа емдеттен, сол кісе емдегенден кейін, біздер басқа жаққа баратын болсақ, сіздерді біз білмейміз, кім операция ота жасады, сол адам сіздерге жаңа қарау керек дейді. Басқа врачтарым мен өз басым баруға дәрігерлерге қорқам. Сау нәрсемді аптастағысы еген. Жазирамен бірге бір топ адам ұлттық ғылыми медициналық орталықтың трансплантология бөлімі қайтадан ашылуын талап етіп отыр. НМЦ орталығын жауап сағаным үшін енді доскалиді қайта жұмысқа алуымызды біз сұраймыз. Біз президенттің атына хат жолдадық. Астанада маман жоқ қаралатын, бүкіл қалаға жалғыз-ақ нефролог бар. Ол тек дәрі жазып береді, емдемейді. Дене қызуым көтерілгенде бүйрегіңізді алып тастаймыз дейді. Яғни біліксіз. Былтыр ұлттық орталықтың аталған бөлімі жұмысын тоқтатқанша 5 жыл ішінде 159 адамға трансплантация жасалған. Ал профессор Жақсылық Досқалиев биыл сәуірде осы мекемедегі қызметінен кетті. Егер де ұсыныс болса, мен ойланамын. Бірақ бүгінгі таңда мен өзімнің қарабасым емес. Шаруа онда емес. Шаруа мына 150 адамды әр қарай дұрыс медициналық көмек алып, әр қарай өзінің семьясында бақытты өмір сүру. Соны шешу, профессор Байгенжин айтты, біріншіден, қаражат тапшы. Екінші, енді өздеріңіз білесіз, былтырыз осы декабрьде осы орталық сатуға қойған болатынды. Ал ұлттық ғылыми медициналық орталығының жауабы мынадай. Трансплантау бөлімі бар, бірақ бірнеше дәрігердің жұмыстан кетуіне байланысты 2017 жылдың 9 қазанынан бастап орталықта трансплантау бойынша госпитализациялау тоқтатылды. Профессор Досқалиевтің не себепті жұмыстан босатылғаны және қайта қызметке оралу мүмкін бе деген сұраққа жауап берілмеген. Жазира секілді науқастар үшін өмірмен күрес ағза мүшесі ауыстырылғаннан кейін басталады. Оларға тиісті ем-дом керек. Бұл талап президент әкімшілігіне жіберілген хаттан кейін орындалады деп үміттенеді. Ардақ Мұратқызы, Зәймер Убайдай, Жаслан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жаһан жаңалықтарын шолып өтсек, Үндістанның оңтүстік батысындағы Керала штатында Нипах вирусынан 10 адам қайтыс болды. Тағы 25 тұрғын осы аурудың белгілерімен ауруханаға жатқызылған. Мидың қабынуына және тыныс жолдарының ауруларын алып келетін бұл індетке қарсы дәрі-дәрмекпен екпе жоқ. Оны жұқтырғандардың 70% қайтыс болады екен. Сондықтан дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Нипахты аса қауіпті 10 инфекцияның қатарына қосты. Вирус алғаш рет 1999 жылы Малайзияда тіркелген. Кейін ол Австралия, Бангладеш, Үндістан, Қытай, Таиланд және Африкада анықталды. Бұл инфекцияны жарғана тұқымдастары таратады. Сондай-ақ ол жануарларға да, адамнан адамға да жұғуы мүмкін. Иранның 10 провинциясының тұрғындары саңырау олақтан ұшынды. 11 адам қайтыс болып, 800-ден астам ауруханаға түскен. Әзірге олардың саңырау олақтың қай түрін тұтынғаны белгісіз. Зардап шеккендердің көбі Керманшах провинциясының тұрғындары. Оқиғадан кейін үкімет таңбасыз пакеттердегі саңырау олақтарды сатып алмауға, немесе оның жабайы түрлерін термеуге кеңес берді. Иранда саңырау олақты тамақ дайындауда жиі пайдаланатынын айта кету керек. Алматы облысының басшылығы және Атамекен кәсіпкерлер палатасы Нұр Отан партиясымен меморандумға қол қойды. Мақсат аймақтағы цифрландыру деңгейін арттырып, осы бағытта бірлесе жұмыс істеу. Осы уақытқа дейін партия филиалы 7 әлеуметтік жобаны іске асырған. Бұдан бұлай бекіген құжат негізінде 22 жаңа жоба іске асырылады. Цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында IT орталықтар мен сыныптарды ашу көзделген. Білім ошақтарында көпшілік жаңа технологияның қыр-сырын тегін игере алады. Сондай-ақ мемлекеттік жекеменшік әріптестік саласында да цифрландыру ісі жетілдіріледі. Бұл ОА-20 IT сыныптан басталамыз. Бұл 2020 жылға дейін жүретін болады. Сонымен қатар IT мамандарды дайындаймыз. Сонымен қатар мына партия жұмысын өзінің ішкі партиялық жұмыстардың бәрін жаңағы цифрлы электронды бағыттағы жұмыстарға негіздеп жатыр. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясына қарасты 23 мұнай компаниясы Маңғыстау облысында орналасқан және мемлекетпен қорғалған 28 тарихи орын мен қасиетті алаңды өз қамқорлығына алды. Өткен демалыс күндері мұнайшылар кең ауқымды сенбілік өткізді. Бұл жұмыс елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүргізіліп жатыр. Қасиетті аймақтарда атқарылған қолғабыс жұмыстарды қаралтын өндірушілер өткізді. Сенбілікке 1,500-нан астам адам келді. Санитарлық тазалық жұмыстарының бір бөлігі Қызылқала бекінісінде өтті.
мұндай игі шараны әрқашан қызметкерлерімізбен бірге өткізу біздің басты міндетіміз, дейді ұлттық компания өкілі. Работники наших дочерних предприятий взяли шествие над благоустройством святых мест Магиставской области. Біздің мұнайшылар әрдай мемлекет басшысының бастамаларын қолдайды. Біздің еншілес кәсіпорындарымыздың қызметкерлері Маңғыстаудың қасиетті жерлерін жақсарту бойынша шеру өткізді. Айта кету керек, 23 компания өкілдері қоршаулар, электр желілерін орнату, аумақтарды тазалау және жөндеу жұмыстарын жүргізу сияқты түрлі жұмыстар жүргізді. Мұнайшылар Тобықтыда орналасқан Бекет ата жерасты мешітінде де біраз жұмыстар атқарды. Қоршау орнату, қонақ үй мен намаз бөлмесін жақсарту бойынша жұмыстар істеді. Сондай-ақ 600-ден астам ағаш көшеттерін отырғызды. Мен келгенде бір тұрған айдалада кішкентай бір екі комната ғана сарай бар еді. Қазір үлкен қала болды. Бұл жер елбасы айтып отыр ғой, рухани жаңғыру деп. Міне осы рухани жаңғырудың бір несі осының айналасын абаттандыру. Бұл біздің ертедегі ата бабамыздан қалған нәрсенің бәрін біз соның ұрпақтары болып үлкен қолға алып осы нәрсенің бәрін қолға алмасақ ертең мына тарихымыз жоқ болып кетеді. Мұнайшыларға жергілікті туристік гидтер ежелгі ескерткіштердің тарихы туралы егжей-тегжей ақпарат берді. Ұлттық компания өткізген акция Рамазан айымен тұспа-тұс келді. Жас қызметкерлер сенбілік өткізуден бастаса, үлкендер жағы әсер алып, туған өлкенің тарихын таныды. Дулат Абибулаев, Жаслан Мухан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қызылорда облысындағы 12 тарихи нысан ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мәдени нысандар тізіміне енуі мүмкін. Бұл туралы өңір басшысы Қырымбек Көшербаев айтты. Қазақ хандығының алғашқы астанасы болған Сығанақ, сондай-ақ Жанкент, Сортөбе, Жент, Шерік-Рабат қалашықтары әлемге танымал, Тәжмахал сияқты тарихи нысандардың қатарына ену үшін облыста ауқымды жұмыстар атқарылып жатыр. Жол торабының бойында орналасқан бұл мекендер арқылы аймақ басшылығы өңірде туризмді дамытуды көздеп отыр. Ұлттың ұйуы бірліктің нығаюына сеп болатын рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өңірде былтырдың өзінде 79 жоба жүзеге асырылған. Бұл қадамдар аймақтың одан әрі өркендеуіне үлес қосатыны сөзсіз. Мемлекет басшысының Қызылорда облысына көрсеткен қолдауының арқасында аймақ бүгінгі күні аяғына нық тұрып, алдыңғы қатарлы облыстардың қатарына қосылды, деді әкім Қырымбек Көшербаев. Елбасы жоқ киелі қасиетті ел, осындай жаңа тарихын бәрін айтып қолдауымыз керек. Сыралаштың анасы болған осындай жер, қолдайық, көмектесейік, қиыншылықтарды жеңейік бірге деп. Ал енді анау аралға байланысты, енді бүкіл теңізді сақтап қалу мүмкін емес, ең болмаса солтүстік арал жобасын іске асырайық. Анау Балқашқа, Қапшағайға, Каспийге, Алакөлге кетіп қалған балықшыларды қайтарып еліне әкелейік, қолын аузына жеткізейік, жол салайық, темір жол салайық, газ әкелейік, су тартайық, өндірістер ашайық деп сөйтіп, мемлекетте де ақша жоқ. Семейдің банктан займ алып, соны жаңа іске асырып отыр. А қазір Возрождение Аралы связывает только с именем нашего президента. Это проект века. Афинада алғаш рет Амфиони атты халықаралық әскери музыкалық фестиваль өтті. Шараға қатысқан мемлекеттік күзет қызметінің президенттік оркестрі жат жұрттықтарды ұлттық бояуы ғанық әуеммен қайран қалдырды. Сондай-ақ Ресейдің ұлттық ұлан әскерлері оркестрі, мәскеулік қазақтар хоры және Арменияның қыздардан құралған Ереванский барабаны тобы да көпшілікті өнерлерімен тәнті етті. Афина қаласының тарихи орталығы Забион алаңында екі күн бойы мереке. Гректер сымдай тартылған әр ел әскерилерінің әдемі әуездерін ұйып тыңдады. Қазақстандық ұжым бағдарламасы Абылай хан маршымен басталды. Президенттік оркестрге Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Талғат Бердіғұлов дирижерлік етті. Фестивальда Италиядан туыстаушылар тобы және Афинадан бағылар хоры өнер көрсетті. Ал арнайы шақырылған Стефан Скарколис пен София Манусаки, Әсем әндер шырқап көрерменнің қошеметіне бөленді. Жалпы шараға 300-ге жуық өнерпаз қатысты. Ал президенттік оркестрдің музыканттары төл туындыларын орындау арқылы көбішінен ерекше көзге түсті. Сонымен бірге әскерилер сүгірдің термесінде төкпелетті. Өнер кеші Афиналық әскери музыкалық фестиваль хоры мен
Қазақстанның Грекиядағы елшілігінің қолдауы арқасында ұйымдастырылды. Как увидеть человека в форме? Қарудың орнына музыкалық аспап ұстаған әскери форма киген адамды көрудің өзі бір ғанибет. Бұл идеяны жүзеге асыруды біз 2013 жылдан бері ойластырып жүрміз. Себебі Грекия олимпиада ойындарының шыққан жері. Әрі аңыздар бойынша әскери музыкамен де үйлес. Шараға 5 мемлекет қатысып отыр. Ал сіздердің оркестрлеріңізді мен көптен білемін. Репертуарлары керемет. Фестивальда қазақ елі мен елорданы ән жырымен танытуға мүмкіндік туды. Шараны Абылай хан маршымен бастаған оркестр соңын мәңгілік ел әнімен түйіндеді. Нысаналы ғыл Қазақстан ұлттық арнасы. Қадірменді көрермен, сейсенбінің ақпараты осымен тәмәм. Алда әдеттегідей бүгіннің басты тақырыбы. Аман сау болыңыздар.